Таразда өской футбол командалары арасында өңірлік чемпионат басталды. Біріншілікке Тараз қаласы мен облыстың 10 ауданынан 18 команда қатысады. Облыс басшысы бұл тек жарыс пен жеңіс үшін ғана емес, аймақта спортты насихаттап, футболды дамытуға септігін тигізетінін шара екенін атап өтті. Аймақтық чемпионат іріктеу және шешуші кезеңдерінен тұрады. Іріктеу кезеңі мамырдан 42-ге дейін, ал екінші кезең қазан айында өтеді. Жеңімпаз командаға арнайы кубок табысталмақ. Меркіден келдік. Командалардың барлығы осы маусымға ерекше дайындықпен келгені көрініп тұр. Біз жеңеміз деп үміттенеміз. Бірінші орынды алу үшін барымызды саламыз. Алыстан осы ойынға қатысу үшін келген барлық командаларға алғысымызды айтамыз.